А, жоқ, төлейтіндерін білемін ғой. Біздердікі не ғой да? Мен білмеймін. Кішілері біздерден гөрі интернет жақсы ғой. Алаңға. Искусство — это взрыв. Басынан айырылады. Жаман кете ма? Сендер мені кім деп жүрсіңдер? Расинган! Ойбайдан құтылу жол болды ғой. На екі. Давай. Е, чё там, не істеватсың? Сол Расинган жасай алмай отырмын. Е, ол бәрі фигня. Ты пахаться будешь со мной? Буду. Өлген жерін осы. Звондадың ба? Шатлақтан не? Намаз оқып отырды. Не дейді жатыр? Сол намаз оқып отырды. Айттым. Үйде кім бар деді? Сол екеуі ғой енді. Так, не істеп жатсыңдар? На алған кезде үш. Наруто! Сосын неме сас кетті. Е, чё там, мен аяқ киімді қайта киіп алайын ба? Біреу қалды енді. Сезонның бүркіт ағадан сұраныс. Сенде басталған екеу бар, соны берейін ба? Басталған екеу, да? Кім алып қойды? Тік аяғын жуып Басталған жүресің ба? концертке бұрын. Шампунь Екеу тұр. жумайсың Мынаны ба? кімге берейін, да? Кімге? Ерасылға. Басталған Ерасылға бермеймін ғой енді. Басталған, бірақ сорған жоқ қой. Жоқ, сорғы ғой енді. А, жемейсің бе? Мә. О, мен мамайдан әкел ана. Кім алып келді бірақ та оны? Е, мен алдым да, сен 20 теңге беремін дедің ғой магазин. Наруто. Наруто. Сен не Наруто көресің бе? Прикинь, я. Көтің сен. Алсаң шамала. Ей, Чабук, давай біз мамам барып қант ішеміз. А, давай. Не ол? Аш, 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 аш. Расия! Наруто оған кезде бес, әш. Огненная. Такого уровня на меня не действует. Онда, вагиная техника. А, немене чего күтесің ба? Жалғастырамыз ба? Онда басқа амал жоқ. Слухай, бебр. Ал енді Расинга. Көріп алған кезде алты, туалетке барып малты. Махаббат азап тудырады, ал азап жек көрушілікті тудырады және сол ауырсынуды сезінуге мүмкіндік береді. Сен мені ешқашан түсінбейсің, Чаплак. Сен жоқ. Адамның көркі бетте емес, жүректе. Онда сол жүрегіңді алып бетіңе ап еткізіп жабыстырып алсайшы. Чатлақ жан, сен мені ешқашан түсінбейсің. Аға, сен осы шатырыңда кеткен. Мен үй емес, менде шатыр жоқ. В общем, мида жоқ десейші. Қазір көтіңді езіп жіберемін. Айбан болма әрнеге. Ақылын тап та бар қалам. Керек болса қазір домкратты қылып айыра салам. Бұлай болмайды. Сәлем, Бүркіт аға. Мың жылдық ауырсыну техникасы. Болған кезде жеті қызыңның қотыр беті. Ренжіп қалма, қызың жоқ қой. Наруто. Как говорится, тыныш жаттың бүркіттің көтін шыққы бүркіттің. Ох, бля. Запрещенный прием. Шинра Тенсей. Сен өйтіп бостан босқа сігіне бермесей. Ну тогда катун. Туй, бля, мам, сені кім шақырды? Енді жаңа кім қатын деп бақырды? Мынау бақырды. Е, бүркіт, аузына ие бол, тайдырмай шатырды. Мына боқмұрын мені де қатырды. Мам, все, барайық. Өзім тік тік спать жасаймын ғой қазір. Жарайды, жарайды, ауыздарыңа не болсын. Атлақ, сен өзіңе өзің уверенсің ба? Әрине, иә. Тогда держи мой удар, хер. Ақмақ сышка, аллаки коджи. Кетем мен үйден.